Миссионерлік – бұл діни ұйымдардың, Қазақстан Республикасы азаматтарының, шетелдіктердің, азаматтығы жоқ адамдардың дінге жүгіну мақсатында дінді оқытуға бағытталған қызмет түрлерінің бірі. Егер сіздің тиісті рұқсатыңыз болмаса, діни көзқарастарыңызды белсенді түрде үгіттеу, өзіңіздің дініңіз туралы айтып мазалау және айналадағылармен діни тақырыптарда озбір пікірталас жүргізу, сондай-ақ діни мазмұндағы ақпараттық парақшалар мен кітаптарды тарату заңсыз миссионерлік қызмет ретінде сипатталуы мүмкін.